Өлім сәті деген нәрсе, құрметті жамағат, мұсылмандарға басқаша, кәпірлерге басқаша болады. Сондай-ақ мұсылмандардың өзіне де ол әртүрлі дәрежеде болады. Өйткені мұсылмандардың бәрі бірдей емес. Мысалы, өмір бақи ғайбат айтып өткен мұсылман бар. Қараңыз. Өмір бақи өсек айтып отқан мұсылман бар. Өмір бақи біреудікінің малын алады да алдап, мысалы, аферист адамдар бар. Жоқ емес, бар ғой бұл. Қарызды алған, қарызды бермейді. Пайғамбарымыз салсам қарызға байланысты айтады: нәфсүл мұъмин, мұъминнің жаны дейді, мұғаллақатун бидейнихи, мұъминнің жаны шығарылатын уақытта қарызбен байланады дейді. Болды. Ана қарыз, хатта юқыдан, қарыз шешілгенше оның нәпсі сондай маңызды нәрсе емес дейді, жаны. Қарызбен байланған. Ойлаңыз, тахажжуд бар, 5 уақыт намазың бар. Неге? Біреудің қарызын алдым, бермеймін дедім, болды. Қойшы. Бір күні берілер, әйтеуір. Ол қияметке деген иман емес қой. Ана қарызды біреу, сол үшін ана дүниеден озып жатқан кезде қарызы бар ма деген кезде кейде біз айтамыз, кешіре салдық дейміз біз кейде. Ол кешіре салдық деген сөзді көзін тексеру керек ана жерде. Ол шын кешіре салды ма, қияметте өзгере ме ол адам? Түсіндіңіз ба? Оңай нәрсе емес ол. Ол нақты дәлелдену керек ана жерде. Валлахи мен бит кешірдім деген нәрселер айтылу керек та. Ол бір әйтеуір ана жерде өлім сәтінде тұрғаннан кейін адамдардан қысылып та айта салуы мүмкін ол. Бірақ ол жүректен шығатын нәрсе болу керек та. Қарызбен байланады дейді. Мән мәта ва алейхи динарун ау дирхамун, кім өмірден озып кетсе, сөйтіп мойнында қайтарылып берілмеген бір тиын болса, бір теңге болса, қараңыздар. Тиынның өзін Алла Тағала сөйлеп тұр ғой, жаңағы пайғамбарымыздың хадис арқылы. Юқда яумал қиямати мин хасанатихи, қиямет күні жақсылығынан төлейді дейді соны. Қаншама қарыз беріп қайтармаған адам, сол ана қарызы қайтарылмаған адамдар келеді да жақсылығынан алып кетеді дейді бұны. Өйткені ләйсә сәммә динарун вала дирхам, өйткені ол күні қияметте теңге мен тиын деген нәрсе болмайды дейді. Динар мен дирхам деген нәрсе болмайды дейді. Тек қана жақсылық пен жамандық деген нәрсе болады. Өлім сәті, құрметті бұғырлар, ол өте маңызды сәтті. Пайғамбарымыз салсам тіпті бір киім кигеннің өзінде айш хамидан, біреу жаңа киім кисе, айш хамидан дегендей, мысалы. Жаңағы абыроймен өмір сүр деген мәселе, мысалы. Илбис жадидан, жаңалап ки, абыройлы өмір сүр, уамут шахидан деп өлімнің өзін жаңағы жай өлім емес, шахид болып өл дегендей нәрсемен келтіріп жатыр да. Яғни өлімнің өзі абыроймен өл деп жатыр ғой, абыроймен өл деп жатыр да. Сондықтан бұл өлім сәтінде бізде ешкіммен проблема болмау керек.